Ал, ассалаумағалейкум! Бүгінгі сабақ meticulous сөзіне арналады. Meticulous бұл етістік емес, бұл жай ғана сын есім, иә. Мысалы үшін, бұны қалай аударсақ болады? Сіздер бұл сөзді careful сөзінің орнына қойсаңыздар болады, бірақ carefulдан бұның айырмашылығы: meticulous бұл өте қатты мән беретін, бүкіл көрінбейтін кішкентай детальдарына дейін барлығына үлкен мән беріп, жұмыстың аяқталуын мақсат ететін нәрсе, иә. Ал енді meticulous сөзі өте мұқият, дәл. Мысалы үшін, қараңыздар: she is meticulous, иә. Ол не дейді? Ол өте сақ, бәріне қарайды, бәрін егжей тегжейлі зерттеледі деген, зерттейді деген сөз. She is meticulous in preparing her presentations, яғни ол өте сақ, ол өзі өте ұқыпты, ол бәрін егжей тегжейлі қадағалайды. In preparing her presentation, презентациясын жасап жатқанда. Яғни бұл жерде meticulous, бұл жерде ол өте ұқыпты деп тұр, өте бір бәріне мән береді. Қалай айтсам, ол барлығына мән береді, ешқандай қателік жасамауға тырысады, яғни бүкіл кішкентай детальдарына дейін мән береді деген сөз. Ensuring every detail is perfect, иә, барлығын жақсы қылуға тырысады, иә. The artist's meticulous brushwork brought the painting life, яғни суретшінің мұқият the artist meticulous brushwork. Meticulous brushwork бұл жерде мұқият қылқаламмен. Бұл жерде meticulous careful сөзін орын алып тұр. Careful, мынаны жай ғана meticulous brushwork деп оқысаңыздар болады және или carefully, careful brushwork десеңіздер де болады. Бұл жерде meticulous carefulдың орнына келді да. Бұл өте бір мұқияттылықпен жасалған жұмыс деп тұр бұл жерде, түсіндіңіздер ма? Сондай сияқты. Жақсы. Meticulous review of contract prevented potential legal issues, яғни келісімді мұқият қарау ықтимал заңдық мәселелердің алдын алды. Meticulous review, келісімді мұқият қарау. A meticulous review, бастауыш, келісімді мұқият қарау. Meticulous, мұқият, review, қарау, иә. Of the contract, of the contract, яғни contract бізде келісім. Meticulous, мұқият, review, қарау. Meticulous review, мұқият қарау. Of the contract, яғни келісімді мұқият қарау. Prevented, бұл енді алдын алу. Жақсы, келесі. The word origins, яғни бұл сөз қаяқтан келген? Латын сөзінен келген екен. Meticulous, meaning fearful or timid. Over time its meaning shifted or indicate extreme care or caution, яғни extreme, өте қатты, шектен шыққан деген сөз. Яғни бір нәрсеге, бір нәрсені өте қатты ұқыптылықпен жасау немесе өте ұқыпты болу. Бір сөзбен, бұны ұқыпты деп аударсаңыздар болады, бірақ өте ұқыпты деген сөз. Латын тілінде meticulous сөзінен шыққан. Бұл қорқақ немесе сақ дегенді білдіреді. Уақыт өте келе оның мағынасы ерекше сақтық пен ұқыптылықты білдіруге ауысады. Яғни синониміне келгенде: careful, сақ, мұқият, precise, дәл, thorough, тиянақты, attentive, назар аударғыш, иә. Мінекей, careless, ұқыпсыз, reckless, есепсіз, абайсыз, negligent, negligent, яғни немқұрайлы. Міне, осы сөздер орын алмастырылады. Енді қорытындылай келе, meticulous сөзі бір нәрсені барлығын детально және де өте сақ, өте дәл жұмыс жасау, яғни өте дәл жасалу немесе өте сақ жасалу деген мағынаны білдіреді екен. Ал, рахмет тыңдағандарыңызға, сау болыңыздар.